29 қазан күні сазды полиция бөліміне Ақтөбе қаласының тұрғыны 82 жылы туылған азаматша келіп арызданған. Өзінің арызында ол 9 жасар қызы сабақтан қайтып келе жатқан кезінде белгісіз бір ер азамат бетін алақанымен жапқандығы жөнінде арызданды. Қыз бетін жапқан уақытта белгісіз бейтаныс бір әйел өтіп бара жатып, екі тілде баланы жібер деп айқайлаған, солдан белгісіз азамат қашып кетеді. Қазіргі таңда бұл азаматтың кім екенін және қайда орналасқандығы жөнінде ақпарат табу қиындық туғызып отыр.